Әлима, сен де әпке дейді ау. Неге туған бауырыңды алдап соқтың? Пранкте бауыр бауыр емес деген болмайды. Сен де бізді талай рет алдадың ғой. Менің пранктарым зиянсыз пранктар. Мысалға, менің аяғым істемей қалды. Кімге зиян тиді? Ешкімге. Аяғым істемей қалды деп сен біздің бәрімізді алдаған екенсің ғой, иә? Иә. Не үшін олай істедің? Енді Дамир екеуің ғой, үп үлкен болып алып, кіп кішкентай балаға жүк тасытып қойған. Оның үстіне біреуің келіп көмектескен жоқсыңдар. Содан кейін мен ол жүкті тасығым келмей, осы пранкті әдейі істедім. Міне, көрдіңіздер ма? Маған сенбеп едіңіздер. Браво! О, Бану жеңше, қалайсыз? Ассалаумағалейкум, Ұлан аға. Мен кетейін, ә? Баламсың деген не ғой, бірдеңе қуырып, шай қойып жіберейін ба? Көмектесейін мен. Иә.